Егер сіз қателесіп, басқа адамның Каспи Голдына ақша жіберіп қойсаңыз, Каспи Кейзет мобильді қосымшасының өзінде аударымның күшін жоюға сұрату жібере аласыз. Ол үшін аударым сервисін ашыңыз. Тарих бөлімінде қажеттісін таңдаңыз. Қайтаруды өтіну деп басыңыз. Алушыға ақшаны қайтаруды сұраған хабарлама келеді. Тек оның келісімімен ғана аударымның күшін жоюға болады. Заң сондай. Алушы хабарлама сервисінде батырмаға басқанда, қаражат шотыңызға қайтарылады. Каспи Кейзет мобильді қосымшасында аударымның күшін жоюды және қайтаруды жеңіл, әрі оңай сұратуға болады.